Келесі мәселе бұл неке қию және некелесетін жар таңдаған кезде не нәрселерге көңіл бөлу керек. Сол мәселелерді имам Абу Хамид аль-Ғазали рахмаһуллах қарастырады. Біріншісі аль-ақду ва адабу. Ақд яғни неке қию және оның әдептері дейді. Біріншісі изнул вали, қыздың әкесінің, әкесі болмаса ағасының, інісінің рұқсаты. Фаил лам якун фас-султан. Егер оның валиі болмаса, онда қази, султан, патша оның валиі болады деп Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям хадисінде келгенде. Одан кейін екіншісі ридал мар'а, әйелдің разылығы, келісімі. Әйелдің келісімінсіз зорлап неке қиюға болмайды. Одан кейін худуру шахидайн, яғни екі куәгердің қатысуы дейді. Одан кейінгі некенің қиылуына қатысты мәселе ижабу ва қабулу муттасилун бих, ижаб қабул, яғни мана тидім, қабыл алдым деген сөздер. Одан кейін жалпы енді осы некенің әдептерінен немесе некеден алдыңғы шарттардан бұл бірінші құда түсу, құда түсіп барып уәлимен келісу және келіскен кезде немесе құда түскен кезде әлгі сіз ниеттеніп жатқан құда түсуге қыздың басқа біреумен келісіп қойған, сөз байласып қойған болмауы керек. Немесе кейбір ғұламалардың көзқарасында мысалы бір адам келіп ұсыныс жасады, сол жоқ дегенше күту керек деді. Бір ғұламалар айтады, егер иә жоқ деген сөз айтылмаған болса, әл ойланып көреміз деген болса, ол уақытта баруға болады деді. Барып сізде бағанағы өзіңіздің ұсынысыңызды жасасаңыз болады деді. Екінші бір ғұламалар айтады, жоқ деді, күту керек деді. Күту керек, оған жоқ деп немесе иә деп жауап бергенше деді. Егер иә деп жауап берсе болды, мәселе бітеді. Жоқ деп жауап берсе, ол кезде барып құда түсуге болады деді. Жалпы Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям ла яхтиб ахадукум аля хитбати ахихи ва ла ябиъ аля байъ ахихи. Сендердің бірің біреудің құда түсуінің үстінен барып құда түспесін дейді. Яғни айттыруының үстінен барып айттырмасын және біреудің саудасының үстінен сауда жасамасын дейді. Яғни мысалы біреу саудаласып тұрса, 40-қа бер деп сізге келесіз де 45 берем, маған бер деп саудаласып тұрған жерден әлгі нәрсені алып кету, біреудің үстінен сауда жасау, саудасының үстінен, бұл харам болып есептеледі. Және сол сияқты құда түсу мәселесінде де бұл мұсылмандардың арасында алауыздықтың, жек көрушіліктің болуына алып келетін нәрсе. Одан кейін неке қиып жатқан кезде некенің хутбасының оқылуы, бұл некенің әдептерінен болып табылады. Өзі арнайы хутбалары бар, соны оқып жалпы некеге қатысты уағыз насихаттың айтылуы, бұл некенің әдептерінен. Және сондай ақ юстахаббу назар илал махтуба қабла никах, некелеспей тұрып әйелді көру дейді. Енді ол кездегі және жалпы кейбір араб елдеріндегі бұл мәселе ғой. Енді біздің елде бұл мәселе енді ондай проблема болып тұрған мәселе емес. Кейбір жерлерде, кейбір араб мемлекеттерінде сол лейлату духул, яғни некесін қиып болғаннан кейін төсекте бас қосатын кезде ғана әйелдің өзінің жарының жүзін көріп жатады. Сондай жағдайларда болады. Менің сириялық бірге оқыған досым айтқан еді, егер мен өзімнің әкемнің ағасының немесе інісінің қызын көшеде көретін болсам, мен танымаймын дейді. Танымаймын оны дейді. Неге? Себебі енді шариғат бойынша ол махрам болып есептелмейді. Мысалы сол Халеб қаласында, қазір Алеппо қаласында тұратын еді. Енді Алла оларға еліне тыныштық берсін. Оларда жалпы бетті жауып жүру әдет. Бетті жауып жүру әдет. Енді кейбіреулер оны парыз деп көреді, бірақ жалпы сол елдің әдетіне айналған. Кейде намаз оқымайтындардың өзі де бетін жауып жүреді. Себебі ата-анасы соны талап етеді, қоғамда сол нәрсе қалыптасқан. Ана махрам болмағаннан кейін арасында енді неке жүретін болғандықтан ол келген кезде бетін жауып алады. Яғни өзінің туысқаны, бірақ бетін көрмеген. Көшеде егер өтіп бара жатса, мысалы өзінің туған әкесінің ағасының қызы немесе қызы өтіп бара жатса,
Ол оны танымайды. Неге себебі? Жүзін көрмеген. Сонымен кейде екі жақ келісетті, екеуін үйлендіріп, одан кейін барып жүзін ашып жатады. Сондай жағдайлар болады. Сол үшін де ғұламаларымыз бірінші жүзін көру керек деді. Жүзін көру керек. Және одан кейінгі некенің әдебі бұл неке қиып жатқан кезде ізгі жақсы адамдардың қатысуы дейді.